Шымбұлақ тау шаңғы курортында 3 күн бойы өткен халықаралық тау және спорт фестивалі өз мәресіне жетті. Фестиваль қысқы туризмді ұнататын қазақстандық және шетелдік туристермен қатар белсенді демалыс құмар жандар үшін айтулы шараға айналып кетті. Биылғы форумнан кейін молодежный шыңына шыққан 150-ден астам қатысушының басым бөлігі турист екен. Сондай қатысушылар экстремалды спорт түрі маунтинбайк, яғни таудан велосипедпен түсу бойынша бақ сынасты. 43 экстремал 5 шақырымдық кедергілерге толы жолды 4 минутта бағындырудан жарысты. В летнее время, когда погода позволяет. Бүгін таудағы ауа райы керемет. Даунхилл үшін өте қолайлы болып отыр. Бірақ мен үшін бұл жолы айналмаларды тасты еңсеру қиынға соқты. Сондықтан біршама уақытты жоғалтып алдым. Басқа қатысам деушілер үшін арнайы дайындық пен арнайы форма керек. Әйтпесе бір қателік жіберсең, таудан төмен құлап кетуіңіз ықтимал. Ал фестивальде барлық қауіпсіздік талаптары жасалған. Жарыс қызық өтті. 3-ші жыл болғандықтан сапасы жоғарылап, осы жылы өте жақсы болып жатыр деп, өте жақсы елдердің комментарийлары бар. Солардың ішінде шетелдіктер көбейіп жатыр. Бір жақсы, өзіміздің адамдарды көбірек біліп жатыр. Шымбұлаққа келіп, осындай фестивальдардың өтуі оларға бір қызық. Әр адамға көңіл бөліп, бүкіл біздің жұмыскерлердің барлығы көңілдерін бөліп, барша ыңғайлы жағдай жасап жатыр.